Су перісі 4 бөлім. Сонымен, бірақ су перісі өйтіп әуре болмады. Мұның қолындағы жұлдыздай жарқыраған құтыны көріп-ақ үрейлері ұшқан полиптер теріс айналды. Ол енді ешқандай кедергісіз орманды да, батпақты да, құмды да, өлкені де, сарқыраманы да тез жүзіп өтті. Міне әке сарайы. Бей залында оттар сөнген, бәрі ұйқы құшағында. Су перісі ішке кіруге батпады. Ол енді сөйлемейтін болып қалды ғой. Бір жағы туған үйімен біржолата қоштасайын деп тұрған жоқ па? Соны ойлағанда жүрегі сыздап қоя берді. Ол баққа еніп, әпкелерінің егіс алаңынан бір тал гүл жұлып алды да, теңіздің қара көк бетіне қарай көтерілді. Су перісі ханзаданың сарайының қасына келіп, кең мәрмәр баспалдаққа отырды. Күн әлі шықпаған. Ай сүттей аппақ сәулесімен айналаны нұрландырады. Кенже қаншайым қолындағы дәріні ішіп еді, тұла бойы қанжар сұққандай ауырып, ес-түсінен айырылып құлап түсті. Есін жиған сәтте теңіз бетінде ойнаған күн сәулесін көрді. Іші удай ашып барады. 3-4 қадам жерде бұған таңдана қарап, көрікті ханзада тұр екен. Ол алдында ғана дәрі ішкені есіне түсіп, жалма-жан құйрығына көз тастады. Балық құйрық жоғалып, орнына аппақ екі аяқ пайда болыпты. Ол жаңа туғандай жалаңаш еді. Сондықтан тез арада ұзын қалың шашымен қымтанып ала қойды. Ханзада одан: «Кімсің, қайдан жүрсің?» деп жөн сұрады. Бірақ ол сөйлей алмайтын болғандықтан, бір нәрсені ұқтырғысы келгендей, қара көк көздері мөлдіреп мұңая ұзақ қарады. Сонда ханзада оны қолынан ұстап үйге қарай жетеледі. Су перісіне жібек және басқа да қымбат маталардан тігілген көйлек кигізіп еді. Ол сарайдағы ең сұлу қыз болып шыға келді. Тек ол баяғыша ән де айта алмайды, сөйлей де алмайды. Бірде ханзада оның ата-аналарының алдына күң қыздарды сәнді киім кигізіп, алтын әшекей таққызып алып келді. Олар шетінен ән салды, біреуі тіпті керемет шырқады. Ханзада риза болып күліп қол соқты. Сол кезде кенже ханшайымның есіне өзінің әлемді іздеп шарласаң да таптырмайтын даусы болғаны түсті. Су перісі көңілсіз күйге енді. Әттең, өзінің тек соның қасында болсам деп күмістей сыңғырлаған даусынан айырылғанын ханзада білер ме еді? Одан соң қыздар әсем әннің ырғағымен би биледі. Осы арада су перісі де шыдамай кетіп, қолдарын мың бұралтып, аяғының ұшымен жеңіл қалқи жөнелді. Оның әрбір қимылы сұлулығын аша түсті. Ал көздері күн қыздарының әнмен айтып жеткізе алмаған жүрекке жеткізді. Су перісінің биін бәрі таңдай қағып тамашалады. Әсіресе ханзада: «Менің кішкентай інжуім қалай билейді, қараңдаршы», деп мәз болды. Ол су перісін кездейсоқ тауып алған інжудей қабылдап інжуім деп атайтын. Ал су перісі билей береді. Ал аяғы жерген тиген сайын өткір пышақ тілгілегендей удай ашиды. «Енді сен үнемі менің қасымда жүресің», дейді ханзада. Тіпті оған өзінің бөлмесінің қасынан бөлме беріп, барқыт жастықта жатып ұйықтауға жағдай жасайды. Үнемі қасына ертіп жүру үшін оған арнап атқа мінгенде киетін ерлер киімін тігуді бұйырды. Бұдан соң ол сан түрлі шөптің иісі, танауды жарған қалың ағаштардың желкілдеген жапырақтары, мойныңды қытықтап ойнаған құстары сайраған орманның ішінде қыдырды. Биік-биік таулардың басына өрмелегенде су перісінің аяғынан қан тамшылайды. Оны жанындағылардың бәрі байқайды.
Бірақ су перісі жайраңдаған күнінде ханзаданың соңынан еріп шың басына шығады. Аяқтарының астындағы бұлттар жылы жаққа бет алған құстар легіне ұқсап жүзіп бара жатады. Ал түнде ханзада сарайындағылар ұйықтаған кезде су перісі мәрмәр баспалдақпен төмен түсіп, өзінің оттай алаулаған аяғын салқын суға салып, ойлана отырып, туған үйін, теңіз түбіндегі тіршілікті еске алады. Бір күні Інжудің әпкелері қол созым жерге келіп, мұңлы ән шырқайды. Ол басын изеп ишара білдіреді. Су перілері мұны танып, неге сонша бізді ренжітіп кеттің деп сұрайды. Содан кейін олар әр түн сайын жүзіп келетін болды. Бір күні ол көптен бері су бетіне көтерілмеген кәрі әжесін және тәж киген су патшасының өзін де көрді. Олар бұған қол бұлғайды. Бірақ әпкелері сияқты тым жақын келе алмайды. Күн артынан күн өткен сайын ханзада су перісін жақсы көрген үстіне жақсы көре түседі. Бірақ ол сүйкімді жас баладай ұнатады. Жар етіп алу ойына да кіріп шықпайды. Ал оған қалайда жар болу қажет еді. Егер бұл ойы жүзеге аспайтын болса, онда ол су көбігіне айналып кетеді. Ханзада оны құшақтап маңдайынан сүйген сәтте су перісінің көздері: «Сен мені жер бетіндегілердің бәрінен де жақсы көресің бе?» деп сұрағандай болады. «Иә, мен сені сүйемін» дейді ханзада. «Сенің жүрегің жылы және жан тәніңмен маған берілгенсің. Сен мен көрген бірде-бір қызға ұқсамайсың. Енді оны кездестірмейтін де шығармын. Бірде мен кемемен бара жатқанда, сол түні туған күнім еді. Аяқ астынан дауыл көтеріліп, кеме аударылып, толқындар мені бір шіркеуге таяу жағаға шығарып тастады. Онда жас қыздар Құдайға құлшылық қылып қызмет етеді екен. Солардың бірі мені тауып алып, ажалдан арашылап қалды. Мен оны бар болғаны 2-ақ рет көрдім. Сонда да жер бетінде одан артық жан жоқ деп есептеймін. Сен соған ұқсайсың және менің кеудемдегі оның бейнесін бірте-бірте ығыстырып бара жатырсың. Ол қасиетті шіркеуге қызмет етеді, ал менің бақыт жұлдызым сені маған жіберді. Сенен еш уақытта айырылмаймын». Әттең, ол өзін құтқарып қалған мен екенімді білмейді-ау деп күйінді су перісі. Мен оны толқындардың арасынан алып шығып, жағаға шіркеудің қасындағы тоғайға жеткіздім. Өзім теңіздегі су көбігіне тығылып, біреу-міреу көмекке келмес пе екен деп күттім. Ал ол ұнатқан қыз содан кейін барып көмекке келді. Су перісі терең күрсініп салды. Жылағысы келді. Бірақ ол жылай алмайды ғой. Ол ұнатқан қыз шіркеу үшін жаратылған. Сол арадан шықпайды. Сондықтан екеуі ешқашан кездеспейді. Ал мен оның қасындамын, өзін күн сайын көремін және оған қызмет етіп бар өмірімді арнауға әзірмін деген оймен жұбатты ол өз сөзін. Бірде ханзада көрші корольдің ай десе аузы бар, күн десе көзі бар сұлу қызына үйленеді екен. Соған кемесін жабдықтап жатыр деген сөз шығады. Сырт көзге ханзада көрші корольдің елімен танысып келуге аттанбақшы сияқты. Ал шын мәнісінде ол ханшаны көруге бара жатыр еді. Су перісі жұрттың бұл сөзіне күледі де қояды. Ол ханзаданың ішінде не жатқанын бәрінен де артық білетін. «Мен жолға дайындалып жатырмын» дейді ханзада су перісіне. «Ханшайымды көріп қайтуым керек. Атанам да солай еткенімді қалайды. Бірақ олар мені зорлап үйлендіре алмайды. Ол қызды мен ұната қоймаспын. Әрі оның мен сүйіп қалған қызға ұқсауы сірә мүмкін емес болар. Егер ақыры қалыңдық таңдауым қажет болса, онда мен сені таңдар едім. Менің сүйікті көздері сөйлейтін Інжуім». Сөйтті де ол мұның шиедей қызыл ернінен сүйіп алды. Ұзын шашын алақанына салып ойнайды. Содан кейін кеудесіне адамзатқа тән бақыт пен махаббатты аңсаған жүрегінің тұсына басын қояды. Көрші корольдің еліне жүретін сәт те келді. «Сен кемеден қорықпайсың ба, менің кішкентай Інжуім?» дейді ханзада. Кеме қозғалып жүретін сәтте. Содан кейін ол теңіздің тымақ шағы
дауылды кездері туралы, иірімде өмір сүретін сан түрлі балықтар туралы, сүңгуірлердің су түбіне терең бойлағанда көретін кереметтері туралы әңгімелей бастайды. Су перісі ханзаданы күліп қана тыңдайды. Өйткені теңіздің түбіндегі тіршілікті бұдан артық білетін жан бар ма? 4 бөлімнің соңы.